Қайырлы кеш, эфирде жаңалықтар, студияда Бердібек Қарымбай, суырда оқымашы Жангүл Жүнісова. Алдымен бүгінгі күннің басы жаңалықтарына тоқталайық. Отбасында ұрпақ тәрбиесінің негізі қаланады. 18 бала тәрбиелеп отырған берекелі отбасы жайлы бүгінгі жаңалықтарымызда. 1 сәуір дүниежүзілік құстар күні. Қанаттылар күніне орай қаламыздағы биологиялық орталық экологиялық акция ұйымдастырды. Шығыс Қазақстанға ПТР-сіз кіргізбейді. Облыс аумағында санитарлық бекеттер орнатылды. Облыстың бас санитарлық дәрігерінің жаңа қаулысына сай өңір бойынша карантин 15 сәуірге дейін ұзартылды. Шектеу шараларының мерзімі облыс аумағында COVID-19 инфекциясының таралуы өзгергенде қайта қаралуы мүмкін. Бүгінде COVID-19 жұқтырған науқастарды емдеуге арналған инфекция стационарларында төсек қорының толтырылу деңгейі 3,13%. Облыс бойынша инфекцияның репродуктивтілік саны 1,175. Семей Курчатов қалаларының Бесқарағай, Бородулиха, Шеманайха, Үржар, Зайсан аудандарының әкімдері облыстық денсаулық сақтау басқармасымен мемлекеттік кірістер және полиция департаменті, қалалар мен аудандардың санитарлық-эпидемиологиялық бақылау басқармалары. Өңірдің сыртқы шекараларына кіріп шығуды бақылау үшін Алматы облыс тарапына қойылатын 3 және Қарағанды мен Павлодар облыстары аумақтарындағы 3 санитарлық бекеттің жұмысын қамтамасыз етуі тиіс. Сонымен қатар ауыл, өбе, бақты, Майқапшағай, автоөтпе жолдарындағы өткізу пункттерінде 4 санитарлық бекет қойылады делінген құжатта. Қызыл аймақтағы өңірден келетін адамдар санитарлық бекеттерден өткен кезде ПТР сынамасының теріс нәтижесі туралы 3 тәуліктен 73 сағаттан аспайтын анықтаманың болуы міндетті. Семей қаласында жаңа полигон салу құны Батыс Қазақстан облысындағы полигоннан 11 есе қымбат деген ақпарат шындыққа жанаспайды. Бұл туралы Шығыс Қазақстан облыстық әкімдігінен мәлімдеді. Естеріңізге салсақ, Семейде қатты тұрмыстық қалдықтар полигонын салуға арналған экологиялық жоба қоғамда қызу пікірталас тудырды. Келеше көпсалалы кәсіпорынның директоры Мақсұт Нығметов несие келісімшартына қол қоюдан және оның қымбаттығына байланысты жобаны жүзеге асыруға қатысудан бас тартқан болатын. Ол өзінің дәлелдерін жобаны қаржыландырған Еуропалық қайта құру және даму банкінің өкілдігіне жолдады. Бұл жағдайға қатысты Шығыс Қазақстан облыстық әкімдігінің өкілдері түсініктеме берді. Бүгінгі күні Семей қаласында ауданы 69,11 гектар қатты тұрмыстық қалдықтарды көму полигоны жұмыс істейді. Ол қайта өңдеу жүйесінсіз қызмет етеді. Мұндай қызмет жүйесі заңнамаға қайшы келеді дейді мамандар. Ондағы жиналған қалдық 23 жыл бойы топырақ мен ауаны ластап келген. Ал белгіленген тарифке келер болсақ, ол айына бір адамға шаққанда орта есеппен 200 теңгеден асады. Согласно выбранной модели Еуропа қайта құру және даму банкінің стандарты бойынша 2025 жылға қарай тариф 456 теңгені құрайды. Ал қазіргі таңда тұрғындар үшін белгіленген орташа тариф 230 теңге. Экология департаментінің мәліметінше қолданыстағы полигонның жанында бақылау құдықтары орналасқан. Олар судың сапасы санитарлық нормаларға сай емес екендігін көрсетіп отыр. Сондықтан 2023 жылға қарай жаңа полигон салу мәселесі өте өзекті. Ол қазірден жүзеге асырыла бастайды. Жұмыс істеп тұрған полигонның директоры Рафаил Хазиповтың айтуынша, қазіргі қоқыс тастайтын орын қала әуежайына жақын орналастықтан оны жабу қажет. До аэропорта не должно быть. Әуежайдан 15 километр қашықтыққа дейінгі аумақта қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны болмау керек. Осы ережеге сәйкес 15 шақырым жерде жаңа жер телімі бөлінді. Жаңа полигон сонда орналасады. Оның құрылысы 2023 жылға дейін жүргізілмек. Оған дейін біз осы жерде жұмыс істейміз. Қатты тұрмыстық қалдықтарды басқару жүйесін жаңғырту жөніндегі Еуропаның қайта құру және даму банкі мен әкімдіктің жобасы халықаралық нормаларға сәйкес жүзеге асырылмақ. Жоба қуаттылығы жылына 100 мың тонна қалдықтарды өңдейтін полигон салуды көздейді. Сондай-ақ қатты тұрмыстық қалдықтарды жинау пункттерінің желісін жаңғырту және кеңейту, қолданыстағы полигонда барлық санитарлық нормаларға сәйкес жабу және рекультивациялау жоспарланған. Осы мақсатта 100 гектар жер телімі бөлінді. Стоимость данного проекта, она заключается не только жобаның көрсетілген құны тек осы аумақты қоршауға арналмаған. Оған полигонның өзін салуға жұмыстары, қажетті инфрақұрылымның болуы, ғимараттар, құрылыстар мен техникаларды сатып алу керек. Барлық сатып алулар мен жұмыстар Еуропалық банктің мемлекеттік секторға қатысты ережелеріне сәйкес ашық конкурстық жүйеге сәйкес жүзеге асырылады. Сондықтан көрсетілген бағалар есептелген және оны осы салада тәжірибесі бар жеткізушілер мен мердігерлер жүзеге асырады. Техникалық экономикалық зерттеуге сәйкес полигонның құны 5,12 миллиард теңгені құрайды. Оның ішінде Еуропаның қайта құру және даму банкі несиесі 3,18 миллиард теңге.
банк өкілдерінің атап еткендей, конкурспен сатып алу рәсімі ашық және жариялы түрде өтеді. Бердібек Қарымбай, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы. Өскемен әуежай жөндеу жұмыстарына жабылады. Төрт ай көлемінде барлық халықаралық және қалаішілік әуе рейстері тоқтатылады. Енді шаһар тұрғындары мен қонақтары межелеген жерге қалай қатынай алады? Толығырақ келесі бейне материалда. Ресми ақпарат бойынша әуежай жұмысы ұшу және қону жолақтарын жөндеу жұмыстарына байланысты тоқтатылады. Сол себепті 1 мамыр мен 31 тамыз аралығында барлық әуе рейстері Семей қаласына бағытталады. Дополнительно мы предусматриваем увеличение рейсов. Біз Семей әуежайынан шығатын рейстер санын ұлғайтамыз. Биылғы жылдың мамыр айынан бастап, Семей қаласынан Алматы және Нұрсұлтан бағытында күніне 2 рейс болады. Сонымен қатар күнделікті автобус қатынайды. Қажет болған жағдайда Өскемен әуежайынан Семей әуежайына дейін жеткізу қызметі ұсынылған. Айта кетейік, облыс орталығынан Семей шаһарына автобустан бөлек такси жалдап жетуге болады. Автобусқа билеттің құны 1800 теңге тұрса, такси 2500 теңгеден басталады. Дегенмен басқарма мамандары кейбір азаматтардың Өскемен қаласынан шуға мүмкіндігі болатынын жеткізді. Действительно, с мая по август текущего года веду река. Мамыр айынан тамызға дейін әуежайдағы ұшу-қону жолағына жөндеу жүргізіледі. Соған қарамастан тұрғындарға ыңғайлы болу үшін қосымша ұшу жолағынан рейстер ұйымдастырылады. Әуе кемелері Нұрсұлтан, Алматы, Зайсан бағытында қатынайтын болады. Әуежайды қалпына келтіру жұмыстары былтыр басталған болатын. Ол ұшу-қону жолағын салуды және монтаждауды көздейді. Яғни жолақ 300 метрге ұзарады. Бұл басқа кластағы ұшақтарды қабылдауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар Өскемен әуежайы қайта жаңартудан кейін халықаралық әуежай болады. Ол үшін уақытша сақтау қоймаларын, жүк терминалын салу, жарық дабылды қондырғыларды орнату мен ұшақтардың тұрақтарына арналған орынды ұлғайту көзделеді. Мирас Құмарғалиев, Рүстем Тұрсықбаев, Лаура Асылжанова. Жастарды жұмысқа орналастыру және колледждер мен жоғары оқу орындары түлектерін жұмыспен қамту мақсатында Семейде тұрақты түрде бос орындар жәрмеңкесі өткізіледі. Биыл эпидемиологиялық жағдай мен қолданыстағы шектеу шараларын ескере отырып, дәстүрлі іс-шара онлайн форматында өтті. Онлайн трансляция барысында қала әкімінің орынбасары Айдар Садырбаев пен жұмыспен қамту орталығының мамандары бос орындар туралы айтты. Айта кетерлігі, жыл басынан бері Семей электронды еңбек биржасының пилоттық жобасына енгізілді. Онда жұмыс берушілер бос жұмыс орындары туралы ақпаратта орналастырады және қызметкерлерді іріктейді. Жоғары оқу орны мен колледждердің әрбір түлегі сондай-ақ жұмыссыз жастар қатардағы кез келген жұмыс іздеуші электрондық цифрлы қолтаңбасымен сайтқа кіріп, жұмыс іздеуші тұлға ретінде тіркеле алады. 3 күн ішінде мәліметтер базасы бос жұмыс орындарын өз бетінше таңдай және оларды өтініш берушіге ұсынады. Ресми ақпарат бойынша бүгінде Семей қаласы бойынша еңбек.кз сайтына 96 кәсіпорын мен ұйымнан 400-ден астам жұмыс орны ұсынылған. Бұдан басқа жастарды неғұрлым сұранысқа ие мамандықтарға оқыту және қайта оқыту бойынша бағдарламаны іске асыру жалғасуда. Жұмыспен қамту орталығы қазіргі уақытта жас мамандарды білім беру, денсаулық сақтау мекемелеріне жұмысқа орналастыруға дайын. Сондай-ақ коммуналдық саладағы кәсіпорындар мен құрылыс ұйымдарында бос жұмыс орындары бар. Әсіресе мұғалімдер, тәрбиешілер, дәрігерлер, есепшілер, слесарьлар, тас қалаушылар, жүргізушілер сұранысқа ие. Сондай-ақ колледждер мен жоғары оқу орындарының түлектері үшін алғашқы жұмыс орны арнайы жобасы іске қосылды. Оның шеңберінде жастар бастапқы жұмыс тәжірибесін алып, кәсіби дағдыларын арттыра алады. Айта кетерлігі, жобада аз қамтылған және көпбалалы отбасылар санатындағы түлектерге басымдық беріледі. Сонымен қатар жұмыспен қамту орталығы ізденушілерге арнайы біліктілікті талап етпейтін қоғамдық жұмыстарды ұсынуға дайын. 31 наурыздағы жағдай бойынша жұмыспен қамту орталығына жұмыс іздеген 1849 адам жүгінген, оның 23% немесе 427 адам 29 жасқа дейінгі жастар. Қазіргі таңда олардың 413-і тиісті шаралармен қамтылған, соның ішінде 80 адам жұмыс жастар тәжірибесі бойынша, әлеуметтік жұмыс орындарына 41 адам бағытталды, қоғамдық жұмыстарда 67 адам, және де тұрақты жұмыс орындарына 225 адам бағытталды. Бүгінгі таңда білім беру саласында бізде гид аудармашы, тәрбиешінің көмекшісі, математика пәнінің мұғалімі, есепші, іс жүргізуші сияқты бос жұмыс орындары бар. Сондай құрылыс компанияларында маусымдық жұмыстар басталады. Көптеген тас қалаушылар, жүк ілдіруші, прораптар қажет. Бүгін сондай-ақ медициналық мекемелерге дәрігерлер, есепшілер, трансфузиолог дәрігер, статист дәрігер қажет.
Отбасы қоғам өмірінде маңызды рөл атқарады, және онда болашақ ұрпақ тәрбиесінің негізі қаланады. Дәлірек айтқанда, отбасы балаға адами құндылықтарды дәріптеп тұлға болып қалыптасуына, және қоғамда өз орнын дұрыс таңдауға көмектеседі. Сол себепті тәуелсіздік алғаннан бері отбасы институтын қолдауға және отбасылық құндылықтарды жаңғыртуға үнемі назар аударылып келеді. 18 баланы тәрбиелеп отырған семейлік Виктор мен Ольга Кандыба жастардың көпбалалы болудан қорықпау керек дейді. Өйткені бүгінде мемлекет көпбалалы отбасыларға қажетті жағдайларды жасап, жан-жақты қолдау көрсетеді. Жанұяда көп баланың болғаны үлкен бақыт. Оларды жан-жақты дамытып, ел қатарлы өсіру оңай шаруа емес екені анық. Виктор мен Ольга Кандыбаның басты байлығы балалары. Қазір олардың үлкен ұлы 29 жаста болса, ал кенжесі жақында ғана 5-ке толды. Отбасында мейірімділік, ата-анаға деген құрмет пен ізгіліктің иісі аңқып тұр. Үлкен және тату жанұяда ырыс пен берекенің нық орнағанын байқау қиын емес. Кез келген істі жұдырықтай жұмылып, бірге атқарады. Виктор мен Ольга бала тәрбиесіне баса мән бере отырып, оларды жауапкершілік пен еңбексүйгіштікке дағдыландырады. Себебі әр адам болашақта өз отбасын асырай алатындай жағдайда болуы тиіс. Всегда свое хозяйство держали. Өзіміздің шағын қожалығымыз болды, сиыр мен құс ұстадық. Осында көшіп келгеннен кейін де шағын ферма аштық. Біздің 9 баламыз Зырянда дүниеге келді, ал қалғаны 9 осында туды, яғни семейлік. Біз балаларымызды жеке өмірге қадам басқанда қиындық көрмесе дейміз. Сондықтан оларға барлық дағдыларды үйретуге тырысамыз. Соған сәйкес балаларымыз да еңбекке дағдыланған. Виктор мен Ольга әр бала жаратушының сыйы деп біледі. Сондықтан олардың бәрін бірдей жақсы көреді. Ата-аналарының сүйіспеншілігін сезінген балаларда кішілерге қамқорлықпен қарайды. Хорошо смотреть на детей, когда они в такой. Балалардың осындай ортада тәрбиеленіп, бір-бірін жақсы көріп, қамқор болуын көру үлкен бақыт. Кейбір адамдар балалардың біреуі бір жаққа кетіп қалса, оның жоқтығы байқалмайды дейді. Бірақ олай емес, біз үшін әр баланың өз орны бар. Тіпті олар мектеп асханасынан алған тоқаштарын немесе өзге де тағамдарын бауырына әкеліп береді. Ол қыздарын еңбек сүйгіштікке үлкендерді құрметтеуге үйретіп, жақындарына жақсылық жасау сияқты рухани тәрбие беруді естен шығармай. Виктор мен Ольганың осы ұстанымдары балаларына айнымас үлгі. Көп балалы болғанымызға бір сәтте өкінген емеспіз дейді Ольга Кандыба. Уақыт өте келе біз балаларымыздың игілігін көретінімізге сенімдіміз. Қазірдің өзінде олар бізге кез келген жағдайда көмектесуге тырысады. Біз осындай үлкен отбасы болғанымызға шексіз қуаныштымыз. Үлкен ұлдарымыз әкесінің досындай. Мен құрбысы сияқтымын. Олар өте тату. Бір-бірімізге көмектесуге әрдайым дайынбыз. Виктор мен Ольга Кандыбаның отбасы жыл сайын ұлғайып келеді. Үлкен балалары еңбек етіп, қоғамнан өз орындарын табуда. Сонымен бірге Кандыба отбасы Қазақстаннан көшуді ойламайды. Өйткені бұл ел олар үшін балалық балғын шағы өткен, өсіп өніп білім алған туған отаны. Біз Қазақстаннан көшуді ешқашан ойлаған емеспіз. Үлкен апайларымыз Мәскеу қаласының маңында тұрады. Олар бізді көп шақырды. Бірақ бізге мұнда ұнайды. Балалардың да ешқайда кеткілері жоқ. Бұл елдің адамдары өте мейірімді. Виктор мен Ольга Кандыба бүгінде мемлекет тарапынан көпбалалы отбасыларға жақсы қолдау көрсетіліп отырғандығын айтады. Сондықтан жастардың үлкен отбасы болудан қорқуына негіз жоқ дейді отағасы. Бердібек Қарымбай, Самат Секенов, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. 1 сәуір дүниежүзілік жыл құстар күні. Атаулы күн 1902 жылы құстарды қорғау жөніндегі халықаралық конвенциямен бекітілген. Қанаттылар күніне орай қаламыздағы биологиялық орталық экологиялық акция ұйымдастырды. Жыл сайынғы дәстүрлі шараға бұл жылы 100-ден астам оқушы қатысты. Дүниежүзілік құстар күні биологиялық орталықтағы ең маңызды мерекелердің бірі. Биыл орталық ұжымымен бірге бұл мерекені 14 жасқа дейінгі 100-ден астам оқушы атап өтті. Экологиялық іс-шара құстардың жазғы қоршауларға ауысулармен тұспа-тұс келді. Балалар қыстаудан оралған құстарды қуанышпен қарсы алды. Цель нашего экологического мероприятия. Біздің экологиялық іс-шараның мақсаты балаларды құстармен таныстыру. Олар бізде қандай құстар қыстайтынын, қай құстардың жылы жақтарға ұшатынын біледі. Құстардың адам өміріндегі және табиғатымыздағы маңызы қандай? Табиғатпен үйлесімді өмір сүруге қалай үйренуге болады? Табиғатты қалай сақтау керек? Онда өзін қалай ұстау қажет? Бізде ұя салатын құстарға қатысты нені білген жөн? Жолда балапанды кездестірген жағдайда не істеуге болады? Осындай сауалдар арқылы түсіндіру.
Балалар біздің табиғатта көп деген сирек кездесетін құстарды көре алмайды және олардың әдеттерін байқай алмайды. Сондықтан осындай танымдық іс-шаралар арқылы онда мүмкіндікке қол жеткізуге болады. Аққуларымыз бар, аққұтандарымыз бар, тырналарымыз бар, қаздар, үйректердің сан түрлері бар. Оларды тірі көздермен көріп, оларды қолдарын астап, оларды бақылай алады. Олардың көбі мұндай жағдайға өзі қызықшылықпен қарайды. Енді пандемиямыздың аяқтауына байланысты, 4-90 басталуына байланысты алда уақытта өзіміз үйірме жұмыстар әрі қарай жалындануда. Оқушылар үшін қызықты байқаулар мен ойындар және құс ұяларын іліп қою бойынша дәстүрлі акция ұйымдастырылды. Құстарға арналған ұяларды балалар өз қолдарымен жасаған. Орталық аумағына іліп қою үшін өздерімен бірге ала келген. Көктемгі кезеңде оларға қандай құстардың тұрақтағандығына оқушылар бақылау жүргізе алады. Ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай іс-шаралар балалардың қызығушылықтарын арттыруға мүмкіндік береді. Кім білсін, мүмкін олардың арасында болашақ биологтар мен экологтар болуы мүмкін. Мұнда келгеніме қуаныштымын. Бұл жер өте әдемі. Мен қатыспасам да маған байқаулар ұнады. Менің тобым мен үшін бәрін жасады. Бұл өте қызықты болды. Мен мұнда қайтып келгеніме қуаныштымын. Барлық ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Аққулар туралы, біздің еліміздегі барлық құстар жайлы өте пайдалы нәрсе білдім. Мне очень понравилось сегодняшнее. Маған бүгінгі шара өте ұнады. Байқауларға қатыспасам да, басқалардың қалай орындап жатқанын көрдім. Соған сай басқалармен салыстырғанда қаншалықты жақсы және нашар деген қорытынды жасадым. Бірақ соған қарамастан маған ұнады. Өйткені идея өте жақсы болды. Қазір биологиялық орталықта аумақта абаттандыру жұмыстары басталды. Оған балалар да қатысады. Жалпы көктемгі демалыс кезінде мұнда 400-ден астам бала демалды. Ауылдық жерлердегі мектеп оқушылары үшін орталық қызметкерлері түрлі іс-шараларды әлеуметтік желілер арқылы қашықтан ұйымдастырды. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Семей телеарнасы. Бүгін Семейде кикбоксингтен ел чемпионаты басталды. Спорттық шараға еліміздің барлық өңірлерінен 200-ге жуық спортшы қатысуда. Төрт күн ішінде Қазақстан құрамасына алынатын үздік кикбоксшылар анықталады. Кикбоксинг бұқаралық спорт түрі ретінде Қазақстанда өте жақсы дамыған. Бұған спортшылардың ауқымды жарыстарда қол жеткізген жеңістері дәлел бола алады. Биыл республика чемпионаты еліміздің түкпір-түкпірінен келген спортшылардың басын қосты. Чемпионаттың ашылу салтанатына қала әкімі Нұрымбет Сақтағанов қатысып, спортшылардың дайындығы мен олардың жеңіске деген құлшынысы мақтауға тұрарлық екендігін атап өтті. Осы 30 жыл егемендігіміздің ішінде мемлекетімізден спорт саласында өте үлкен көңіл бөліп, әр уақытта әлем чемпионаты болсын, түрлі халықаралық турнирлер болсын, олимпиада ойындары болсын, біздің қазақстандық спортшылар өз үлкен-үлкен жетістіктерімен осы елдің сенімін ақтап келе жатыр. Бұйыртса оны ақтай береді де, оған барлық мүмкіндіктер, ішкі резервтер бар. Жарысқа облыстармен қатар Нұр-Сұлтан, Алматы және Шымкент қалаларының құрамаларындағы ең мықты деген спортшылар қатысады. Әр командадан, әр салмақ дәрежесі бойынша екі спортшыдан қатысуға рұқсат етіледі. Қабыр және фул контакт бағытындағы кикбоксингтен Қазақстан Республикасының чемпионаты өтуде. Чемпионатқа Қазақстанның еліміздің түкпір-түкпірінен келген 200 спортшы өз өнерлерін көрсетеді. Яғни бұл жарыстың мақсаты осы біріншіден салауатты өмір салтын насихаттау осы. Чемпионатқа қарсыластарына есе жібермеуге барын салатын жас жігіттер мен қыздар қатысуда. Айта кетерлігі кикбоксшылардың барлығы дерлік спорттық жетістіктерге қол жеткізген спорт кандидаттары мен шеберлері. Жақсы дайындықтары бірден байқалады. Барлығы жақсы шыңдалған, тәжірибелі екендіктері көрініп тұр. Бұл жақсы деп ойлаймын. Болашақта кикбоксингтің өркендегенін қалаймын. Чемпионат қорытындысы бойынша Қазақстан құрамасы сапына алынатын үздік спортшылар іріктеледі. Олар алдағы әлем чемпионатында еліміздің намысын қорғайтын болады. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Бүгінгі осы жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың ресми сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет. Сау саламатты болыңыздар.